Баскетболдон улуттук лигадагы әйелдер командалар арасындагы Казакстан Республикасынын 31-чи чемпионаты аякталды. Элчилик сайыста турандыктар топ жарды. Осындай галамат натыйжени жогору баалаган Түркстан облусунун баскетбол федерациясы сала мамандары менен чемпионаттын корутундусу боюнча жыйын өткөздү. Такырыпты тилчи тарката. Баскосу барысында Транспорт ойын түрлері клубының директоры Сабыржан Бұлдырықов облыстық баскетбол федерациясы басшысы Есбол Қамбаровқа өз тарапынан алғыс айтты. Команда 2 жыл қатарынан жеңістің шыңын бағындырды. Бұл тұрғыда федерацияның атқарып жатқан маңызы өте зор. Команданың жеңіске жету үшін барлық қолайлы жағдайды жасап, жан-жақты көмек қолын созды. Ел чемпионатында Тұран командасы өткен жылы чемпиондық атақтан бөлек кубок және суперкубок жеңімпазы атанған еді. Осындай биік белестерді бағындыру үшін клуб басшылығы мен федерация тарапы бірігіп жұмысты жандандыруында. Федерация төрағасы Есбол Қамбаров та өз тарапынан команданы құттықтап, бір қатар қызметкерлерге және бапкерлерге, ойыншыларға алғысын айтты. Сонымен қатар федерация басшысы келер жылы елдер арасында да команданы дұрыстап жасақтап, ел чемпионатында топ жаруды көздеп отыр. Жұмыла көтерген жүк жеңіл дегендей, бірігіп жұмыс атқарсақ алынбайтын қамал болмайды, деді Есбол Әуесбекұлы. Мына спортшыларымыз биылғы жылға мақсат қойған, осы былтырғы чемпионатты биыл сақтап қаламыз деп. Мен бүгін Аллаға шүкір, сол арманым орындалып, сақтап қалдық. Енді ары қарай да біз былтырда көптеген мына тәжірибесі бар спорт шеберлерін алып келіп, біздің спортшыларымызды шынықтыру жөнінде жұмыс деген болатынбыз. Міне біз осы жұмысымызды ары қарай жалғастыра береміз. Баскетболдан ұлттық лигадағы әйелдер командалары арасындағы Қазақстан Республикасының 31-ші чемпионатындағы жеңісімізді Түркістан облысының құрылғанына 5 жыл толуына арнаймыз. Жиын соңында Түркістан облысының баскетбол спорт түрін жаңа белеске көтеру үшін әлі де жан-жақты жұмыстар атқарамыз деп тарқасты. Асхат Мырзахметов, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.